Темір ауданы Шұбарқұдық кентінде су тасқынына қарсы жедел штаб құрылды. Аймақта 5 үйге су кіріп, 15 ауланың еріген қар суы басқан. Көктемнің алғашқы аптасы табиғаттың тосын мінез танытуымен басталды. Оның салдарына қыс бойы жауған қар еріп, арта ағынды суға ұласты. Армысыздар, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Дастан Ағынтаев. Синоптиктердің болжауынша, ертең облыс пен қалада жаңбыр жауады. Оңтүстіктен шығысқа қарай соққан желдің жылдамдығы секундына 9-14 метрді құрайды. Ауа температурасы күндіз плюс 10-15 градусты көрсетсе, түнде плюс 2 градус жылы болмақ. Ночью на большей части области. Ертең Ақтөбеде күн бұлтты, түнде жаңбыр жауады, күндіз ауа температурасы плюс 6-8 градус жылы болса, түнде 2 градусты құрайды. Ал 28-29 наурыз күндері қар аралас жаңбыр жауады. Көктайғақ болады деген болжам бар. Түнде термометр көрсеткіші минус 2 градусты көрсетсе, күндіз 0-5 градусқа дейін аяз күтілуде. Ақтөбе облысында 4 жастағы сәби ерген қар суына құлап қаза болды. Оқиға 23 наурыз күні Байғанин ауданы Ебейті ауылында тіркелген. Ағайындылардың екі баласы ерген қар суы жиналып қалған жерде ойнап жүрген. 4 жасар бала етпетімен құлап суға шығып қайтыс болды. Екінші бала аман. Су терең емес, шамамен 12-15 сантиметр дейді мамандар. Қайғылы оқиға кезінде балаларының жанында ересектер болмаған. Істі полиция тергеп жатыр. Мальчик был оставлен без присмотра. Ербала ата-ананың қарауынсыз қалған қайғылы жағдай осыдан 3 күн бұрын тіркеліп отыр. Ерген қардың суы балалар тұратын үйден 150 метр шалғай жерде жиналып қалған. Екі бүлдіршін ойнап жүріп, біреу шалшық суға құлап қаза болды. Көктем келіп, күн жылына бастағанымен халықтың қуануына мұршасы болмай жатыр. Ерген қар суы молайып, тұрғын үйлер мен жолдарды су алып кетті. Ресми мәліметтерге сүйенсек, құтқарушылар күшейтілген режимде қызмет етуде. Облыс табиғаттың алапаткішімен қалай күресіп жатыр, Айда Қайдаржан қызы өтінің бейне материалында. Ақтөбені қар суы басты, көшелерді бөліп жарып атын түстемесек те барлық көшені су басқаны айдан анық көрінеді. Оның бірі тұрғындар қалашығы ауданы. Мұнда автокөлік жүретін жолдар суға толған, ескі көшенің жолдары да ойықтарға толы. Су астында көрінбей тұрған шоқалақтар көліктердің дөңгелектерін жарып, жүргізушіні әбігерге салып жатыр. Ал тұрғындар болса, мұндай балшықта жүріп тұру қиын дейді. Ақтөбенің каждый жерінде осындай ғой енді, су бәрі. Қар еріп жатыр, күн аяғына жылып кетті оны. Азаптылығында ертеңісінен бердім бағана 8-ден бен мұнға атты. Ондай көшеде жиналып тұрған суларды сорып атқандарды ондай байқаған жоқпын. Қиын-қиын о? Әрине қиын. Оны мұналар қарам, қазан суға кіріп кетті ме? Шақ шығып алдым. Айта, үлгіріп қалсын. Иә, басып кеттім. Осын білмедім ба? Осын барлық жерде мына. Көп жерде білмеймін, мұналарды алмаған ғой, тазаланбаған, тазартпаған. Техникаларды байқаған жоқсыз ба азаның бері? Қой жоқ, мен мына жақтан жаяу келіп жатырмын, қазір пока байқамадым. Ар жақта да жүрген болмаймын, мына жерде байқамадым. Қазір жазғытырма уақыт емес пе енді, қар еріп жатыр. Оның үстіне жаңбыр жауды кеше, сосын суға кетпей қайтеді. Қазір жалпы жүріс-тұрысқа қиын болып жатыр ма? Білмеймін, мен жаңа ғана шығып жатырмын, мен үйде ауырам, шықпаймын дала. Былай техникаларды байқайсыз ба? Су сорып жатқан. Сорып жатыр, сорып жатыр. Қай жерлерден байқайсыз? Міне біздің мына жерді кеше ғана сорып кетті, міне бүгін тағы толып кетті. Терезеден әр жағымызда сорады, мына жақты, бірақ енді қардың суын қайда жібереді? Кеше көшеде де кетіп бара жатқанда Ленинскийде сорып жатты. Оның сорған менің енді көп қой су. Мынау қапыл еріп жатыр ғой. Су тасқынына қатысты облыста жағдай мәз емес. Темір ауданында жедел штаб құрылды. Себебі еріген қар суы мөлшерінің көптігі салдарынан 5 үйге су кірген. 25 ауланы су басты. Қазір жағдай тұрақталып келеді, су көлемі 30 сантиметрге азайған. Сондай ақ Байғанин ауданы қарауыл келді ауылында 9 үйдің ауласына су кірген болатын. Темір ауданы Шұбарқұдық елді мекенінде, Шұбарқұдықтағы кешегі еріген қар суы көп мөлшерде келгендіктен сол Шұбарқұдық
келіп, арнасынан шығып, бес үйге су кірді, сосын 25 үйдің ауласына су кірді қазіргі таңда. Ол жерге күш құралдарын бәрі жеткізілді. Одан бөлек Қазақстан Республикасы төтенше жағдай министрінің вице-министрі генерал-майор Нұрпейісов Мырза келіп, қазіргі таңда сол Темір ауданында жедел штаб құрып, сол жерде жұмысты ұйымдастырып жатыр қазіргі таңда. Ол жерге қосымша 20982 әскери бөлімінен 54 адам, 6 техника қосымша көмекке барды. Ал облыстағы басқа аудандарда жағдай тұрақты десе де, облыс арасында қатынайтын жолдарды су шайып кеткен болатын. Олардың қатарында республикалық маңызы бар Ырғыз-Шалқар тас жолының 282 шақырымы су шайған. Дегенмен көлік қатынасын тоқтатпау мақсатында бұл аймақта айналма жол құрылған. Қазір Қараулыкелді Миялы мен Әйтеке би ауданындағы Қарабұтақ Талдық тас жолы бақылауда. Қазір мынау республикалық маңызы бар Ырғыз-Шалқар бағытындағы жолдың 288 километр жол беткі қабатын су жүру жағдайы болды, бірақ оған енді қосымша айналма жол сеп, қазір автокөліктер ол тоқтау болып атқан жоқ, қазір автокөліктер жүріп атыр. Одан бөлек жергілікті маңыз бар екі автожол қазір бақылауда. Ол біреу Байғанин ауданындағы Қараулыкелді Миялы ауылының 64-ші километрінде, ол жерде де жолдың шайылу жағдайы болып, қазіргі таңда сол бақылауда тұр. Одан бөлек Әйтеке би ауданында мынау Қарабұтақ Талдық ауылдарының арасындағы 59-ші километрде онда да жолда шайылу жағдайы болып, қазіргі таңда ол да бізде бақылауда тұр. Облыстағы су басқан аймақтарды құтқару мақсатында Маңғыстау облысынан құтқарушылар көмекке келді. Шұбарқұдықты тасқын судан құтқаруға 20982 әскери бөлімінен 54 құтқарушы, 6 техника жұмылдырылған. Қазіргі таңда Шұбарқұдық кентінде дамбыларды нығайту жұмыстары жүріп жатыр. Аида Қадыржан қызы, Арсен Жұбай, Тәулік. Өңірде су тасқынының алдын алу үшін 11 миллиард теңге көлемінде қаражат керек. Мәселе үкімет деңгейінде қаралатын болады. Әйтеке би, Байғанин, Темір мен Мұғалжалы аудандарында жағдай бақылауда. 655 адам жұмыс істеп жатыр, тағы 3000 адам қосымша дайын. Аймақ басшысы су тасқынына қарсы атқарылып жатқан шараларды бағамдады. Қазіргі таңда мен Темір ауданына барып өзім қараймын. Министрліктің орынбасары және қызметкерлерімен бірге орынбасарларым бар. Сол жерде қызмет атқарып жағдайды бақылап отырамын. Министрліктің шешімі жалпы қазір су тасқынына байланысты ол жерде ешқандай жұмыстар атқарылған жоқ. Соған байланысты министрлік сондай шешім қабылдады, бірақ қазіргі таңда облысымыз оны қажет жоқ. Биыл аймақта қар қалың түсті, күннің күрт жылынуы мен жаңбырдың жауы жағдайды қиындатты. Сондықтан мамандар қала ішін аралап, су басқан учаскелерді анықтап жүр. Одан бөлек жедел желіде іске қосылған сюжетке назар аударайық. Қарғын суы ақтөбеліктерді әуреге салып жатыр. Қыс бойы жауған қар еріп, арты ағынды суға ұласты. Көлікті тізгіндегендер мен жаяу жүргіншілердің қозғалысы қиындай түсті. Қазіргі таңда қала көшелерінің қызып, судан тазарту жұмыстарын коммуналдық қызмет өкілдері жүзеге асыруда. Ал тұрғындар болса, әр ауданы әлеуметтік желіге видео жүктеп жарысуда. Ақтөбеде қауіпті бірнеше аймақ бар. Бірі кірпіш ауданы, 2017 жылы кірпіштерде орналасқан бау-бақша ұжымдарына су астында қалып қойған болатын. Тұрғындар болса, бар үміт жергілікті билік өкілдерін деп отыр. Алдын алу шараларына ерте кіріскен ақжағалылардың ісіне риза. Қазір бәрі жақсы, биыл бәрін ерте дайындады. Арнайы инерттік материалдарды ерте төкті. Кішкентай шұңқырларда су бар әрине. Оған шыдауға болады. Тек уақытында суды сорғалап бастаса жақсы болар еді. Мен осы ауданда тұрамын. Жаяу жүргіншілер жолында су бар. Солардан бастап сорғаласа екен. Мектеп маңында жолға шығу мүмкін емес. Ал такси шақырса, бұл маңайға келмейді. Весна пришла неожиданно, можно сказать. Көктем ерте келді. Мен тұратын аумақта әрдайым суға толады. Жаяу жүру мүмкін емес. Әрине, үйді су басу қаупі де жоқ, бірақ көлікпен және жаяу жүру мүмкін емес. Үй маңайды өзіміз инерттік материал төктік, бірақ пайдасы жоқ, су бәрін шайып кетуде. Ал Қарғалы ауданында жағдай басқа, көшемен жүру мүмкін емес. Жаңбыр жауса үй мен қора қопсыға кіреді деп үрейленіп отыр. Есет Батыр тұрғында алабында бірнеше аудан суға кеткен. Тұрғындар толарсақтан саз кешіп, көліктер белседен батып жатыр. Қарғалы ауданында әсіресе көпқабатты үйлердің алды суға толы. Одан бөлек геологтар көшесі және тағы басқа көшелер де бар. Бір танысым әрине судан тазалатып көрді. Бағасы тым қымбат. Бір көліктің өзі 4000 теңгеге сорғызып тазаланады. Ал көшені тазалауды ойлап қараңыз. Пока нормально.
Мен тұратын елерде су басу қауіпі жоқ, бірақ төменге жақтарды су басып жатар дегенде естігем. Қандайда су басу мәселесі болса, 109 нөміріне хабарласатынымды білем. Әзірші бізде жағдай жақсы, ол әрине жолдардағы суларын тазартып жақсы, жақсы болар еді. Менің естуім бойынша геологтар көшесін су басуда, ал мен тұратын жерлерде ондай жоқ. Осыған қуанамын, ал жолдардағы сулар өткен жылдан қарағанда көп. Биыл қар көп жауды, судан болуы мүмкін, ал Елек өзеніне жақын үйлерді су басуы мүмкін. Ақтөбеде су тасқынына қарсы жедел штаб жұмыс істейді. Жұмысы үздіксіз. Төтенше жағдай бола қойған жағдайда бірден 109 нөміріне қоңырау шалыңыз. Дастан Ағдаев, Влад Рагушов, Дәулет. Есет Батыр тұрғын алабында бірнеше көше суға кеткен көлік жүргізушілері видео түсіріп, оны жарыса әлеуметтік желіге шығарды. Ерген қар суы көппәтерлі тұрғын үйдің жертөлесін басқан. Редакциямызға Есет Батыр тұрғын алабы бірінші мөлтек ауданда орналасқан нөмір 22 үйдің тұрғындары хабарласты. Тілшіміз тарқатады. Бұл Есет Батыр тұрғын алабы номер 1-ші мөлтек ауданында орналасқан 3 қабатты тұрғын үй. Көп қабатты үйдің 24 пәтерінде мүгедек балалар бар отбасылар жан бағып отыр. Себебі бұл тұрғын үй мемлекеттік бағдарлама бойынша мүгедектігі бар балалардың ата-аналарына берілген. Қазір жертөлені қар суы көп мөлшерде басқан, бұған дейін алдын-ала шараларды жүргізілмеген салдарынан қар суы тұрғын үйді қоршап алған. Кешегіден бастап потоп болып отыр ғой біздерде деген. 22-ші үй, 1-ші микрорайон Носити. Вот, трехэтажный дом, где вот только бірінші жыл ғана осында тұрып атырмыз. Бірінші жыл тұрып атырмыз. И это самое, сондай проблема кешеден басталды. Вот, вокруг дома, это вообще проблема, как сказать, еще с прошлого года келе жатқан проблемалары. Потому что мына үйді дұрыстап тапсырмаған. Біз баланста жоқпыз. Бүгін әкем де келіп соны айтты біздерге. Айтты, әкем келді біздің районның Асланбек деген. Сосын мына біздің КСК, Адал КСК-ның жаңағы директоры келді, Дәурен деген сосын рабочийлар болды. Енді тұрғандардың көбісі шыққан жоқ, потому что балдарының бәрі инвалид, көбісі жұмыста, енді қалғандары шыға алмады. Біз 2-3 адам ғана болдық, әйтеуір жүретін адамдар. И осындай проблема болып жатыр. Білмеймін, біздер қайда звондаған жоқпыз кешеден бері. Тұрғын үйде еріген қар суынан құтқару су сору жұмыстары жүріп жатыр ма деген сауалмен Алматы ауданының әкімдігіне хабарласты. Алматы ауданының әкімі Асланбек Шүйіншәлевтің айтуынша, қазір аймақта жағдай тұрақталып келе, жертөлені судан тазарту, тұрғын үйді қар суынан босату мақсатында 3 техника және 2 мотопомпа жұмылдырылған. Сондай 10 адам құм себу жұмыстарымен айналысуда. Қазіргі таңда толықтай құм тасып келіп жатқан суды тоқтатып жатырмыз. Мотопомпамен азайтып сору бойынша жұмыстар жүргізілуде. Тұрғындардың бата жұмыстары жүргізілді. Тұрғындар да күрекерін нелерін алып көмекке келді. Бұдеті Адал қызметінің адамдары бар. Қазір бір 10 адам, 3 техника, 2 мотопомпа сол жерде жұмыс жасап жатыр. Жағдай қалыпты. Айта кетейік, мұндай жағдай былтырда болған, десе де жыл өткенімен алдын алу шаралары қарастырылмаған. Аида Катыжанқызы, Тәулік. Төбеден су сарылдап ағып тұр. Ақтөбеде көп қабатты үй тұрғындары наразылық білдірді. Олардың айтуынша көктем басталса үйдің төбесіне су кетеді. Аққан су бірінші қабатқа дейін жетеді екен. Сюжетке назар аударайық. Вот так получается. Рухнула стена. Бұл Шоқан Уәлиханов көшесінде орналасқан нөмірі 22-ші үй. Тұрғындардың бұл үйге шағымы көп. 6 қабатты тұрғын үйдің төбесіне су сорғалап тұр. Тұрғындар мәселені талай көтерген, бірақ шешімін таппаған. Былтыр бір жыл болды, как мына квартира қызым сатып алды, аман сау. Енді ипотека какой вот квартиру одобрил, сонда келдік. Қайдан білдік, что мында су ағып жатыр? Мына жерде жар не түсіп жатқан, біз білмейміз ғой. Ну, біздер неге акиматқа бардық, они сказали, это ваши проблемы и все. Қайтар жіберді. Енді былтыр хотели с домком с этим собраться, бәріміз нетуге. Алты жүз мың сұрап, онымен бәрі адамдар шулап нетіп берген жоқ ақшаларын. Вот енді жүрміз, а қалай істеуге. Мен, например, инвалид пенсионер, муж тоже. Қызым, вот это 2 бала мен. Бай жоқ, ажырасып қалды. Вот уже неше жылдан бері қанша ремонт жасады, все равно түбеден. Қанша жыл болды? 2-3 жыл ма? Мында мен тұрғаныма 4 жыл болды.
Содан бері қарайым мына. Бір рет ремонтталды да, ремонт жылын. Мы сами делали ремонт. Да, сами делали ремонт. Все, после этого каждый год, каждый год. Каждый раз. Енді қазір тубес қандай мәселе болып тұр? Шифер бірдеңе өзгерген. Жоқ, онда шифер керек жоқ. Оның үшін тек дұрыста строитель керек. Анау енді су қазір қалай тұр, өзі көрінеді қай жер су. Соны солардан тексте бетон қияма, не қияма енді ол основной оны крышасына қалай қоясың? Крыша қою үшін бүкіл үй жабылу керек. Анандай болай жаңа кішкентай ғана қаласа қылып қоюға болады. Бұрын қойып жатыр ғой осы үйлерде, ана бұрынғы көнелерде бар ғой. Сондай қылып жасауға болады. Тұрғын үй басшылығы пәтер кілтін берместен бұрын күрделі жұмыс жасағысы келгенін айтады, бірақ кооператив төрайымы келісім бермеген. Давайте собираем собрание. Бұл жылдағы үрді шаңбы жауып, қар ерсе төбеден жылда осылай су сорғалайды. Осыған орай тұрғындарға ұсыныс айттым, 600 мың теңгеге шатырға күрделі жөндеу жұмыстарын жасатайық деп. Жыл сайын төбеден су ағып, айнала суға толады деп, бірақ тұрғындар келіскен жоқ. Пәтер иелері мәселелерін енді кімге айтамыз деп бас қатыруда. Үйі бұзылса далада қалатын уайымдайтын пәтер иелері өтінішін енді кімге айтпақ. Дастан Ағынтаев, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Ақтөбеде көлікті мас күйінде жүргізушілер азаяр емес. Мейрам күндері алкогольді ішімдік тұтынса да темір тұлпар тізгін деген 14 адам ұсталды. Оның ішінде өрескел заң бұзушылықты екі рет қайталап отырғандар да бар. Соңғы 5 тәуліктің ішінде өңірде 78 қылмыс тіркелген, оның 17-сі жеке мүлік ұрлау, 10-ші алаяқтық пен 5-еуі бұзақылық дерегі. Сондай-ақ бұрын жасалған 6 қылмыс ашылды. Жол көлік ережелерін бұзушылар да көп. Облыс жолдарында бір жол көлік оқиғасы орын алып, бір адам зардап шекті. Мереке күндері Ақтөбе облысының аумағында 78 қылмыс тіркелді. Оның ішінде 17 жеке мүлік ұрлау, 13 алаяқтық және 5 бұзақылық дерегі. Сонымен қатар бұрын жасалған 6 қылмыс ашылды. Облыс жолдарында бір жол көлік оқиғасы орын алып, онда бір адам түрлі дене жарақатын алып, біреу қайтты. Сондай-ақ 3000-нан астам әкімшілік құқықбұзушылықтар, оның ішінде 2000-нан астам Қазақстан Республикасының жол қозғалысы ережелерін бұзу және мас күйінде көлік құралдарын басқарудың 14 фактісі анықталды. Мәртөк ауданында полицейлер 40 жастағы ауыл тұрғынын ұстады. Лифа маркалы машинаға мінген азаматтың есірткі тұтынғандығы анықталды. Күдікті бұған дейінде істі болған. 2020 жылы жолда құқық бұзушылық жасаған үшін 7 жылға басқару құқығынан айырылған. Енді ол өмір бойы жүргізуші куәлігінен айырылып 5 жылға сотталуы мүмкін. Бүгін қала орталығындағы Сазды өзендегі су бөгеті бұзылды. Су тасқының алдын алу шаралары дамылсыз жүргізілуде. Бұл жұмыстар, жылда істелінетін жұмыстар. Қазсушылардың мәлімдемесіне сәйкес, алдыңғы аптада жаңағы Сазды су қоймасынан жаңағы су жиналып, Русламен Елек өзеніне ағатын болады хабарлама келіп түсті. Осыған орай Керуен-Сити маңындағы дамбаның бұзу жұмыстары жүргізілді. Керуен-Сити орталығы маңындағы Сазды өзенінің бөгеті бұзылды. Алдын ала болжамдар бойынша таяу күндері Сазды су қоймасы арнасынан асып кетуі мүмкін. Сондықтан мұндағы су тікелей Елек өзеніне жіберілмек. Су арналарын ретке келтіру үшін бөгет бұзылды. Қауіптің алдын алу шаралары жалғасуда, дейді жауапты мамандар. Бүгін облыстық мәслихаттың бюджет, экономика, өнеркәсіп және кәсіпкерлік жөніндегі тұрақты комиссияларының кеңейтілген отырысы өтті. Жиынға комиссия мүшелері, облыстық мәслихаттың депутаттары, облыстық басқармалар мен департаменттердің басшылары және бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. Әріптесім Айда Қадыржанқызы тарқытады. Биыл шаһарда жайлы мектеп жобасы аясында 2 мектеп бой көтереді. Бөлінген қаражат сомасы 5,2 миллиард теңгені құрайды. Бұдан бөлек бөлінген қаражат есебіне 14 мектептің құрылысы аяқталып, 2 қазандық іске қосылатын болады. Сондай-ақ 4 мектеп спорт залының құрылысы толықтай аяқталып, пайдалануға беріледі. Мектептің инженерлік желілері де назардан тыс қалмайды. Құрылыс басқармасына оның ішінде 9,9 миллиард теңге, оның ішінде білім бағыты бойынша 5,2 миллиард теңге. Бұл қаражатқа 14 мектеп, 4 спорт зал, 2 мектеп қазандығы және 2 қосымша білім беру ғимаратын құрылысын толықтай аяқтау жоспарда. Бұл бір апатты
6 ескі 1 3 ауысымды және 6 орын тапшылығы бар мектеп мәселелерін шешуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар 2 жаңа мектеп құрылысын бастайтын боламыз. Бұдан бөлек жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 4 мектептің инженерлік желілерін жүргізетін боламыз. Білім саласынан бөлек денсаулық сақтау мәселесі де басты назарда. Жоспарға ойысса, құны 1,2 миллиард теңгеге ауылдағы 20 емханалық нысанға құрылыс жұмыстары жүргізіліп, толықтай инженерлік жұмыстар жүргізілетін болады. Сондай 12 мың адам тұратын жаңа қоныс тұрғын алабында қосымша медициналық орталық салу жоспарда бар. Денсаулық сақтау бағыты бойынша 1,2 миллиард теңгеге ауылда денсаулықты жаңғырту ұлттық жобасы аясында 20 медициналық нысанның құрылысын қосымша қаржыландырып, толықтай инженерлік желілерін жүргізетін боламыз. Сонымен қатар 12 мың адам тұратын жаңа қоныс тұрғын алабында қосымша медициналық ғимарат нысанын салу жоспарда. Бұдан бөлек жел жәрдем көрсету уақытын азайту мақсатында 80 мыңнан астам тұрғыны бар Ақжар, Ақшат, Заречный, Есетбатыр тұрғын алаптарында арнап жедел жәрдем станциясының құжаттарын биыл әзірлеп, келесі жылы құрылысына кірісетін боламыз. Облыста оң шешім бермей келе жатқан мәселелер де жетерлік. Жол мәселесі сын көтермей тұр. Жыл сайын жол жөнделгенмен қар суы еріп, жолдарды су басқан сәтте тас жолдарда бірнеше ойық пайда болады. Тіпті диагностиканың да жол сапасына берген шешімі нәтиже бермей тұр. Автожол заңына сәйкес әр жыл бізде осы облыстық жеті маңызы бар жолдардың бәрі диагностика жасау керек болатынбыз. Былтыр осы 234 миллиондай қаражат бөлініп, облыстық маңызды жолдардың толығымен бізде паспортизация жасадық. Биыл толығымен осы облыстық маңызды жолдардың диагностика жасаймыз. Диагностика ол жол негізгі мақсаты ол қозғалыс қалыптарына сәйкестік дәреже туралы толық объективті және дәйекті ақпарат алу. Қысқаша айтсақ, диагностика бізге толық жолдың жағдайын ақпаратын береді. Сондықтан ол өте маңызды мәселе. Облыстық мәслихаттың кезектен тыс 11-ші сессиясын облыс әкімі Асхат Шахаров түйіндеді. Шаһардағы өзекті мәселеге тоқталып, оларды шешу жолдарына баса назар аударды. Облыстағы әлеуметтік, мәдени, білім, денсаулық саласына қосымша 25 миллиард теңге көлемінде қаражат ұсынылатынын жеткізді. Былтыр ғана тек білесіздер, бюджетті түгендеу бастадық. 20 миллиард халық сомасын жаңа өздеріңіз назарларыңызға біз ұсындық. Қосымша тағы да кіріс бөлігі кеңейтіледі деп күтілуде. Соған байланысты осы халықтың игілігіне, осы өңірдің дамуына біраз қомақты қаржын біз ұсынатын боламыз. Ұсынып та осы 25 миллиардты біз қазір ұсындық. Болашақта тағы да 30 миллиардты біз көздеп отырмыз. Әртістермен бірге онда осы алдағы сессияларда талқылайтын боламыз. Қорытындылай келсек, бүгінгі жиында 2024-2026 жылдарға арналған облыстық бюджет туралы шешіміне енгізілген өзгерістер мен толықтырулар қаралды. Түйткілді мәселелер қаралып, талқыға салынып, пысықталды. Аида Қадыржанқызы, Арсен Жұбай, Тәулік. Жаппай егіс науқаны мамыр айының ортасынан басталады. 2024 жылғы егінге 2,14 миллион тонна тұқым қажет. Бұл туралы үкімет отырысында ауыл шаруашылығы министрлігі Айдарбек Сапаров айтты. Оның атап өтуінше маңызды мәселелердің бірі тұқымдық материалмен қамтамасыз ету. 2024 жылғы егінге 2,14 миллион тонна тұқым қажет. Осы жылдың 26 наурызына дерекке сәйкес 97% тұқымдық материал бар. 2024 жылғы облыстардың жергілікті бюджет тұқым шаруашылығын дамытуды субсидиялауға 12,18 миллиард теңге көзделген. Өңірлерге ауыл шаруашылығы дақылдарын элиталық тұқымдарын үлесі бойынша жоспар жүргізілген атап өткен жөн. Ол осы жылы 9,14% құрады. Әлеммен елде болып жатқан жаңалықтар легіне кезек береміз. Мәскеу түбіндегі террорлық шабуылдан көз жұмғандар саны 152 адамға жетті. Оқтан жараланып қаза болғандар саны 40 адам болса, 45 тұрғын өрттен көз жұмған деп хабарлайды Спутник Қазақстан РИА Новости басылымына сілтеме жасап. Мұндай қорқынышты деректі Ресейдің тергеу комитетінің басшысы Александр Бастрыкин Владимир Путинге баяндады. Сонымен қатар ол Крокустың өртке қарсы жүйесінің құрамы зерттеліп жатқанын, сараптамалар тағайындалғанын атап өтті. Бастрыкиннің сөзінше лаңкестерді ұстаған
алған кезде 2 АК 74, 500-ден астам оқ, 28 жанармайдың қалғаны құйылған бөтелке табылған. Еске салайық, 22 наурызда Мәскеудегі Крокус Сити Холға концерт кезінде террорлық шабуыл жасалып, ғимарат өртке оранды. Террористер ғимаратта 18 минут болды. Қылмысқа күдіктілер дереу қолға түсірілді. Қазақстан мен Кипр бір-біріне сотталған адамдарды беруге уағдаласты. Астанада Кипр сыртқы істер министрлігінің Қазақстанға ресми сапары аясында Қазақстан Республикасы мен Кипр Республика арасындағы сотталған адамдарды беру туралы келісімге қол қою рәсімі өтті, деп хабарлайды Tengrinews.kz. Келісімге Қазақстанның бас прокуроры Берік Асылов пен Кипрдің сыртқы істер министрі Константинос Комбос қол қойды. Бұл халықаралық құжат қазақстандық азаматтарға Кипрде жасалған қылмыстары үшін бас бостандығынан айыруға сотталған жағдайда тағайындалған жазаларын өз елімізде өтеуге мүмкіндік береді. Павлодар мен Екібастұз тұрғындары жоқ ыстық су үшін ақша төлеген. Еліміздің солтүстігінде орналасқан Павлодар мен Екібастұз қалаларының тұрғындары өткен жазда ыстық сусыз қалған еді, деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Алайда жаз бойы қолданбаған ыстық су үшін ақы төлеуге мәжбүр. Наурыз айында төлемдер қайта есептелді. Қадағалау органының мәліметінше, Павлодар облысының прокуратурасы, монополистер Павлодар Энергосбыт серіктестігі мен Екібастұз Теплоэнерго серіктестігі жазғы уақытта ыстық су болмаған жағдайда абоненттік төлемді алудағы заңсыз әрекетінің жолын кесті. Қадағалау актісін қарау нәтижесі бойынша Павлодар мен Екібастұз қалаларының 20 мыңнан астам тұрғынына қызметтер құнын төмендету жағына қарай қайта есептеулер жүргізілді. Қазақстанда енді онлайн несиелерді беру ережесі өзгертілмек, деп хабарлайды Қазақпарат. Қазақстанда онлайн несиелер биометриялық сәйкестендіруден кейін ғана беріледі. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі шағын несиелерді электронды түрде беру қағидаларына өзгерістер мен толықтырулар жобасын әзірледі. Жоба ашық заңды тұлғалар порталында 8 сәуірге дейін қоғамдық талқылау үшін орналастырылады. Жобаға сәйкес микроқаржы ұйымы мен қарыз алушы арасында микронесие беру туралы шарт жасау. Сондай-ақ оған өзгерістер мен толықтырулар енгізу биометриялық сәйкестендіру арқылы жүзеге асырылады. Сондай-ақ клиенттің ұялы телефонының нөмірі немесе банк шотының деректеріне өзгертулер енгізу үшін клиентті оның жеке кабинетіне тіркелген кезде биометриялық деректер талап етіледі. Бұл ретте клиентке банктік шоттың немесе төлем картасының меншік құқығын анықтау мүмкін болмаса ақша аударылмайды. Биометриялық сәйкестендіру кезінде жалған видеожазба немесе фото анықталатындай етіп жасалады. Түзетулер сонымен қатар микроқаржы ұйымдарына клиентті биометриялық сәйкестендіру кезінде алынған деректерді сақтау қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша талаптарды белгілейді. Жаңалықтарымыздың екінші бөлігінде көретініңіз. Ізгілікке толы Рамазан, қасиетті айда рухани тазарып, барынша қайырымдылық жасаған жөн. Жомарт жандар мұқтаждарға қол ұшын созуда, Ақтөбе мешіттерден мүмкіндігінше үн қосып жатыр. Нұрпейіс Байғанин атындағы облыстық балалар кітапханасында балалар кітабының апталығы өтіп жатыр. Іс-шара апта соңына дейін жалғаспақ, әр күні әртүрлі ойындар ойналады. Хабар арнасында. Көрерменнің жүрегіне жол тапқан тағдырға сен телехикаясының жаңа маусымы. Бірінші сәуірден бастап 20:00-де. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме?
күрделі прайсыз, артық сандармен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйымен, Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама. Рика ТВ арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222 300. Қасиетті Рамазан айында сауаптар еселеніп, игі істерге көбірек жасауға асығатын ай. Яғни, бұл айда жасаған әрбір игі амал ерекше. Нұрғасыр мешітінде қасиетті Рамазан айының құрметіне орай, зекет және қайырымдылық қорының ұйымдастыруымен 150 отбасыға азық-түлік табысталды. 4 тоннадан астам азық-түлікті мұқтаж жандарға таратылды. Тілші материалында. Қасиетті Рамазан айында сауапты істер көбірек жасалады. Рамазан қоржынды қайырымдылық іс-шарасы осыған дәлел. Облыстық Нұрғасыр мешітінде қасиетті Рамазан айының құрметіне орай, зекет және қайырымдылық қорының облыстық филиалының ұйымдастыруымен Рамазан қоржыны акциясы өтті. 4 тонна 500 келі азық-түлік 150 мұқтаж жанға жол тартты. Мешіттен көмек алғандардың қатарында көппалалы жалғыз бастаналар, мүмкіндігі шектеулі жандар мен жетім жесірлер бар. Рамазан қоржыны 150 отбасыға табысталды. Жалпы 2 миллион теңгеге жуық қаражат жұмсалды. Қасиетті Рамазан айында сауаптар 70-тен 700 есеге дейін еселенеді. Шараға атсалысқан демеушілер де жоқ емес, жергілікті кәсіпкерлер қол ұшын созған. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, баршаңызға қасиетті Рамазан айы мүбәрәк болсын. Бүгін ақтөбеде отбасыға Рамазан қоржыны арнайы тізім бойынша шақыртылып көмек алуға жиналғандардың алдында облыстың бас имамы Рамазан айымен құттықтап, зекетін беріп, демеушілік жасаған жандарға ризашылығын білдірді. Рахым айында берілген садақаның сауабы еселеп артады, сондықтан жағдайы бар адамдар қасиетті ай кезінде зекет беруге асыққаны абзал. Мұндай адамдардың жаратушы өмірін берекелендіріп, күнәсін кешіреді, дейді бас имам. Нұрғасыр мешітінде қайырымдылық шара әлі де жалғасын таппақ. Қарлығаш Шаумитова, Тәулік. Біліктілік арттыру заман талабы. Ақтөбеде мектеп мұғалімдері үшін ағылшын тілі пәнінен семинар өтуде. Еліміздің түкпір-түкпірінде қызмет етіп жүрген шетелдік мамандар Fulbright желісі аясында өңірдегі педагогтерінің шеберлігін шыңдап, өз тәжірибелерімен бөлісті. Шара аяқталған соң қатысушыларға сертификат табысталды. Ұйымдастырушылардың сөзінше, ауылдан келген педагогтер бұл шарадан соң жобаның тиімділігін өз әріптестеріне де жеткізеді. Ақтөбеде 25-27 наурыз күндері Ақтөбе облысы ауыл мектептерінің ағылшын тілі пәні мұғалімдеріне арналған Қазақстандық Fulbright ассоциациясының ұйымдастыруымен халықаралық семинар өтті. Ұйымдастырылып жатқан жобаның мақсаты Қазақстанның ауыл мектептеріндегі ағылшын тілі ұстаздарының кәсіби даярлығын арттыру. 2024 жылдың 25-27 наурыз аралығында Ақтөбе облысында бізде жас мұғалімдерге ауылдық мектептердің жас мұғаліміне арналған 3 күндік семинарымыз өткізілуде. Аталған іс-шарамызға Ақтөбе облысының білім беру басқармасының басшылары да келіп қатысуда, өз үлестерін қосып жатыр.
Бұл Fulbright ассоциациясының ұйымдастыруымен өткізіліп жатыр үш шарамыз. Және де бұл үш шараның мақсаты барлық Қазақстанның облыстарының ауылдық мектептерінің жас мұғалімдерінің кәсіби даярлығын арттыру болатын. Мен бұл үш шарада Fulbright FLTA бағдарламасының түлегі ретінде келіп отырмын. 2022-23 оқу жылында бір жыл Америкада, Джорджия штатында, Джорджия университетінде өткізген болады. Қазақстанның Fulbright қауымдастығы Қазақстанда білім беруді дамытуға бағытталған Fulbright бағдарламаларының түлектерін біріктіретін тіркелген үкіметтік емес ұйым. Қазақстанның Fulbright қауымдастығы Fulbright FLTA бағдарламасының түлектеріне кіреді. Тағы да бір қатысушымыз бар, Айгерім деген, ол Индиана штатында болатын. Осы екі түлегі ретінде өзіміздің сол жақтан жинап келген тәжірибемізбен, әдіс-тәсілдерімізбен шетел тілін үйретуде мектептерде бөлісіп жатырмыз. Жас мұғалімдермен. Шара өте жоғары деңгейде өтуде. Мұғалімдеріміз де өте белсенді, өздерін жақсы көрсетіп жатыр, және де көптеген жаңа білім, әдіс-тәсілдер игеріп жатыр осы шарада. Енді айтарым, барлық жас мұғалімдерге, жалпы мұғалімдерге сәттілік тілеймін. Халықаралық семинарға 30 ауыл мектептерінің ағылшын тілі пәні мұғалімдері қатысып сертификат алды. Дастан Ағынтаев, Влад Рагушов, Тәулік. Баланы кітапқа баулудың бірден бір жолы қызықтыра алу. Қазір мектеп оқушылары демалыста, өз перзентіне бар жақсылықты тілейтін ата-ана үшін бұл баланың кітап оқуға құмарлығын, дүниетанымын кеңейтуге талпынуы мен дұрыс ақпаратты таңдауын қалыптастыру, қоғамда теріс ағымның ықпалына түсіп қалмауына ықпал ету мүмкіндігін еселей түсер сәт. Нұрпейіс Байғанин атындағы облыстық балалар кітапханасында балалар кітабының апталығы өтіп жатыр. Шара аясында түрлі форматта әдеби кештер ұйымдастырылды. Әріптесім Қарлығаш Шаумитова әңгімелейді. Балалар кітабының апталығының алғашқы күні ақын Қазақстанның халық жазушысы Әбділда Тәжібаевтың туғанына 115 жыл толуына орай толағай ақын толастамас жыр иесі тақырыбында жыр кеші өтті. Шараның басты мақсаты ақынның жерді құрметтеу, халқына, ана тіліне, отанға деген сүйіспеншілік тақырыбында жазылған өлеңдері арқылы оқырмандарды ұлттық намыс, жігерлікке тәрбиелеу. Нұрпейіс Байғанин атындағы облыстық балалар кітапханасы 2024 жылдың 26 наурыз 2 сәуір аралығында балалар кітабының апталығын өткізеді. Апталық аясында оқырмандар түрлі форматта әдеби-танымдық шараларға қатысуға мүмкіндік алады. Балалар кітабының апталығының алғашқы күні ақын Қазақстанның халық жазушысы Әбділда Тәжібаевтың туғанына 115 жыл толуына орай толағай ақын толастамас жыр иесі тақырыбында жыр партия өткізілмек. Балалар ақын Әбділда Тәжібаевтың шығармашылығы бойынша толық ақпарат алып, кім жылдам, менің өлеңім әдеби орындарына қатысып, ақынның өлеңдерін мәнерлеп оқыды. Ақын жыры бағдаршамы баланың атты кітап көрмесіне библиографиялық шолу жасалды. Шараның басты мақсаты ақынның жерді құрметтеу, халқына, ана тіліне, отанға деген сүйіспеншілік тақырыбында жазылған өлеңдері арқылы оқырмандарды ұлттық намыс, жігерлікке тәрбиелеу. Жыр мерекесіне қаланың номері 13-ші, номері 8-ші орта мектептерінің оқушылары, кітапханамыздың белсенді оқырмандары қатысты. Шараға қаламыздың номері 13-ші, 8-ші орта мектептерінің оқушылары, кітапхананың белсенді оқырмандары қатысты. Ақынның сөзіне жазылған Сырдария, Құлыншағым әндері оқырмандармен бірге орындалды. Қарлығаш Шаумитова, Тәулік. Газетті телефоныңыздан оқыңыз. Күн сайын және тегін. Еврика әр қашан сізбен бірге. Телеграм және Инстаграмда жазылыңыз. Қаладағы өзекті мәселелер, саясат, білім, ғылым, спорт пен коммуналдық шаруашылық салаларына қатысты маңызды мәселелерді талқылау. Сарапшылар білікті де тәжірибелі мамандармен сұхбат. Сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын күн сайын 14:10 және 20:40 көріңіздер. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме?
Күрделі прайсыз, артық сандармен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйымен. Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR коды бар жарнама. Рика телеарнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222 300.